Мемлекеттік қызмет сапасын жақсарту мақсатында халыққа қызмет көрсету орталықтары ақпараттық технологияларды енгізіп, құжат рәсімдеу шараларын оңтайландыруда. Мысалы, жылжымайтын мүлікті сатып алу сату шараларын халыққа қызмет көрсету орталығында рәсімдеуге болады. Бұл жаңадан іске қосылған дербес менеджер жобасы аясында іске асырылмақ. Бұл бастама азаматтарға құжаттарды рәсімдеу кезінде қиындықтардан толығымен құтылуға көмектеседі. Осыған дейін сатып алынған жылжымайтын мүлікті нотариус ақылы рәсімдейтін. Енді сатып алынған жылжымайтын мүлік нотариусыз, яғни халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы тіркеуге болады. Демек, тұрғын үйді сатып алу, сату мәмілесі рәсімделеді. Стоимость услуги устанавливается по прескуранту цен. Жылжымайтын мүлікті сатып алу немесе сату үшін мынадай құжаттарды ұсыну қажет. Сатып алу, сату келісім шартының екі данасы. Жылжымайтын мүліктің техникалық паспорты, құқық белгілейтін құжаттар, мүлік меншігіне құқық беретін құжаттар. Некеде болса, екі тараптың да жұбайының нотариус арқылы рәсімделген келісімі. Егер жылжымайтын мүлік құрылыс компаниясын сатып алынатын болса, қосымша сату жөніндегі шешім талап етіледі. Қызмет алушы халыққа қызмет көрсету орталығында дайын келісім шартпен келуі қажет. Онда міндетті түрде жылжымайтын мүліктің барлық сипаттамасы көрсетілуі тиіс. Қызмет құны ақылы. Егер азамат дайын сатып алу шартымен келсе, мемлекеттік баж мөлшері 1200 теңге. Услуга платная в размере госпошлины на 1202 теңге. Егер құжат халыққа қызмет көрсету орталығында рәсімделсе, шарттың жасалғаны үшін де бөлек төлейді. Облыстық маңызы бар қалалардағы жылжымайтын мүлік нысанына 7100 теңге төлейді. Ал аудандық маңызы бар шаһарларға оның бағасы 5600 теңге деп белгіленген. Сату сатып алу рәсімдері бойынша қызмет құны жылжымайтын мүлік түріне байланысты өзгереді. Егер тұрғын үй жекежай болса, оның бағасы өзгермейді. Бірақ жер телімі және басқа да жекежай аумағындағы құрылыс нысандары үшін қосымша төлем жасалады. Я привыкла экономить время и деньги. Конечно, все услуги, которые доступны онлайн, я получаю сама. Мен уақыт үнемдеуге үйренгенмін. Онлайн қызметтерді, мысалы, мен онлайн қызметтерді үйден шықпай аламын. Енді жылжымайтын мүлік саласындағы қызметтердің халыққа қызмет көрсету орталығында қолжетімді болуы өте ыңғайлы. И срок регистрации составляет всего один рабочий день. Жалпы мемлекеттік қызмет сапасын жақсарту мақсатында халыққа қызмет көрсету орталықтары ақпараттық технологияларды енгізіп, құжат рәсімдеу шараларын одан әрі оңтайландырмақ. Инара Барсақбаева, Арман Шалабаев, Қостанай арнасы.